арқасынан кейін елімізде үлкен өзгеріс пайда болды. Мына біздің президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың іскерлігінің арқасында, дипломаттығының арқасында үлкен бір үкімет тарап жаңа өзгерістер пайда болып жатқан өз басым қуанамын. Көпбалалы ретінде қазіргі президентіміздің жаңа қабылдаған заңы, осы жылы балалар жылы деп қабылдаған аясында мен өзім сол заңды аналардың атынан құба-құп іштей қуандым. Өйткені бала деген бауыр етің, бала біздің болашақ еліміздің. Осы қазден бастап үкімет осы балаларға назарын салып, осы балалардың өсу даму жолында, ілгерілеу жолында, яғни жұмыстанып жатса, бұл үлкен жақсы бастама нәтижесі деп ойлаймын. Естігенімше, 17-ге дейінгі балаларға тегін саяхат деп, оның өзі үлкен осы кезге дейін біз туғалы көрмеген білмейтін жайт қой. Мен ел болғаннан кейін ала жағында болады, неше түрлі пікірлер болады, бірақ мен өзім пікірім, мен ешқандай негативті берілмейтін адаммын. Мен осы жақсы осы бастамалардан үлкен нәтижелерін үміт күтемін. Жаңа Қазақстанның бір бөлшегі өзімін деп ойлаймын. Әр адам өзінен бастау алу керек деп ойлаймын. Жалпы елде болып жатқан нәрселерге тек ере салмай, айтаққа ермей, әркім бірінші өзін қамшылап, мен кіммін, мен бұл өмірге не үшін келдім, бұл елге еліме келер пайдам бар ма деген сұрақты өзінен бастау болса, мен жаңа Қазақстан бұл бізден басталады деп ойлаймын. Негізі әркім өзінен бастау керек деп ойлаймын. Мысалы, мемлекетте сол сияқты ғой. Жаңа айтқанда семья шағын мемлекет демекші болса, отбасы отан отбасынан басталады. Да? Мысалы, сол сияқты мемлекетте де неше түрлі адамдар болады. Әр адамның пікірі әр алуан. Кейбірі тіпті өзінің пікірі жоқ адамдар да болады. Біреудің пікіріне еріп кететін адамдар болады. Мына қаңтар оқиғасы негізі содан пайда болды деп ойлаймын. Бірақ енді бұны мен қаңтар оқиғасын жоққа шығарғым келмейді. Бұның да бір біздің жаңа Қазақстанның пайда болуына үлкен өзгерістердің енуіне үлкен бір кәдімгідей себеп тиді. Сондықтан қазіргі мына біздің президентіміздің жасап жатқан саясатын мен нық қолдаймын. Осы болып жатқан жайттардың бәрін жақсылыққа бала отырмын. Мен Қасым Жомарт Кемелұлына сенемін. Сол кісіге өзі дауысымды бергенін жанұямның атынан. Осы кісінің барлық жасап жатқан істеріне мен толықтай келісіп, бір ауыздан сол елді, айналамды, достарды, сол біздің президентіміздің жанынан табылып, соның жасап жатқан барлық шараларына бір кісі атсалысын сұраймын.